Менің күйеуім мүлде кінәсі жоқ. Кінәсіз күйеуімді қамап отыр. Кеше 10 жылға үкім оқыды. 4 бала шағаммен қалай мен күн көремін, қалай асыраймын 4 бала шағамды? Ешқандай мойындаған да жоқ, ешқандай айып тапқан да жоқ. Бір ауруды көрсетіп тұр, хламидия. Нап менде жоқ ол хламидия. Нап 2 балада жоқ. Қызда 2 ауру шығып тұр. Менде бір ауру деп күйеуімнен бір ауру тауып отыр. Нап екеуі жұқпайды, ал ауру жұқтырған болса. Қалай асыраймын мен, тастап кетемін соттың алдына 4 бала шағамды. Кінәсі жоқ қой, күйеуімнің кінәсі жоқ.